Елордада төбір түркі әлемінің ғалымдары бас қосты. Ұлы дала гуманитарлық ғылымдар форумына Азия, Еуропа тіпті Америка құрлығынан мәртебелі меймандар арнайы келген. Олардың арасында зерттеуші ғалымдардан бөлек, бір кездері өз елінде биліктің бір тұтқасын ұстаған саяси қайраткерлер де бар. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев сөз алады. Түбі бір түрк әлемін зерттеп жүрген ғалымдар осымен 4-ші жыл бас қосты. Қазақ елінің астанасында өткен ауқымды жиынға 20-ға жуық елден 200-ден астам маман келді. Түркітану ғылымының аясын кеңейтуге арналған баяндамаларға кезек келмес бұрын еліміздің білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мемлекет басшысының құттықтауын жеткізді. Халықаралық түрк академиясының бастамасымен дәстүрге айналған бұл форум ғылыми интеграцияға тың серпін береді. Ашық пікір алмасулар мен салиқалы сараптаулар түркітану ғылымның одан әрі дамуына зор үлес қосады деп сенемін. Форум жұмысына сәттілік тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Ғалымдар 6 тақырыптық секция бойынша бөлініп өзара пікір алмасты. Бұл секциялар түркі дәуірінен бастап қазіргі интеграциялық үрдістерге дейінгі аралықты қамтиды. Тың тарихи деректерді айтылды. Мәселен, қазір қырғыз ғалымдары төл тарихын бұрынғыдан да тереңірек тағы 1000 жыл шегеріп барып зерттеуге көшіпті. Оған қырғыз президенті Сауранбай Жээнбековтің Қытайға сапары түрткі болған. Халықаралық түркі академиясы ұйымдастырған форум осы тектес жаңалықтардың талқыланып ғалымдардың тәжірибе бөлісетін алаңына айналды. Әлбетте, егер де әрбір түрк елінің тарихы тереңдерге байырқы ұшырға кетсе, жақсы десе. Бірок біз аларды дағы оқымышты қатары абдан салқын көзменен қарап, дағы тереңдетіп зерттеуіміз керек. Алтын Орданың 750 жылдығы, Оғалыстан мен Талас құрылтайының 750 жылдығы, Жүсіп Баласағының құтты білігінің 950 жылдығы, үлкен шайыр Насимидің 650 жылдығы сияқты мерекелермен тұспа-тұс келіп отырғандықтан біздің жиындарымыз да осыған арналады. Форум барысында түрк әлемінің нығаюына үлес қосқан саяси қайраткерлер мен ғалымдарға академияның арнайы алтын төсбелгілер табысталды. Олардың арасында Моңғолияның тұңғыш президенті, Әзірбайжан Республикасының тұңғыш премьер-министрі, Қырғыз Жоғары кеңесінің тұңғыш төрағасы сияқты тұлғалар да бар. Бұдан бөлек жиылған қауымға жаңадан жарық көрген бірнеше жинақ таныстырылды. Нұршапағат Несіпбаев, Ержан Рахманбердиев, хабар 24.